Елімізде жемқорлардан тәркіленген 100 миллиард теңгеге мектептер мен білім ұяларына қосымша ғимараттар салынатын болды. Үкімет осылайша елдегі мектеп тапшылығын жоймақ. Ал қаражатты бөлу жұмыстары қараша айында басталады. Бұл туралы бүгін премьер-министр Әлихан Смайылов мәлімдеді, бірақ қазірге жемқорлардан түскен қаражатқа қай өңірде қанша мектеп салынатыны белгісіз. Айта кету керек, президент Қасым-Жомарт Тоқаев биылғы жолдауында жемқорлық қылмысына барған азаматтардан тәркіленген ақшаны жаңа мектептердің құрылысына жұмсаймыз деген болатын.